Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сұмдық, соғыс басталды. Өткендегі Қарабақтан тағы шу шықты. Бұл жолғы соғыста кім жеңеді, Әзербайжан ба, Армения ма? Таулы Қарабақ қазіргі Сирияға айналудамыз. Осы жылы соғыс оты көп жерде тұтана жаздады. Бірақ Армения мен Әзербайжан, Иран мен Ақш сияқты тілге келмей соғысты бастап кеп жіберді. Екі елде соғыс жағдайын жарияладымыз. 27 қыркүйек күні Армения Әзербайжан ауылдарына минометпен, артиллериямен шабуыл жасады. Қаза тапқандар мен жараланғандар саны белгісіз. Армения соғысты тоқтатпайдымыз премьерінің сөзіне сенсек. Енді Әзербайжанға келсек, Әзербайжан президенті Ильхам Алиев соғысты тоқтатпаймыз, кек қайтарамыз дейді. Қайтарып та жатыр. Әртүрлі ұшақ, бронды көліктермен шабуыл жасауда әзербайжандар. Сол шабуыл кезінде Армения полковнигі қайтыс болды десті. Арменияның тағы бір жеңілісі Түркия. Түркия бауырлас елі үшін ештеңесін аянбайды. Армяндықтардың да артында ақырған аю тұрғаны белгілі. Сол аюдан армяндар көмек күтіп отыр. Потекең Әліптің артын бағып, екі елді дипломатиялық жолға шақыртып отыр. Соғысып жатқан екі елдің де еркіндіктерін ешқайда шығармай тастады. Бұл соғыс аз болғандай, COVID-19-да үстінен отырып алғандай көрінеді. Екі елдің РИА Новости берген ақпар бойынша, Түркия Сүриядағы 3000 әскерін әзерилерге ауыстырып жатыр. Сіздермен Айсок каналы. Бізбен бірге болыңыздар. Рахмет көргендеріңізге. Лайк басып, коммент жазып отырайық ағайындар.